Көлік жүргізушілері үшін маңызды ақпарат. Алматы тасжолы мен Темірлан тасжолы қиылысындағы бағдаршамдар өшірілді. Яғни Бекжан базар мен орталық мешіттің маңындағы жол үсті өткелі көлік кептелісін тудырмау мақсатында түбегейлі жабылып отыр. Шымкент қаласының әкімдігі мен полиция қызметкерлері аталған шараларға қала тұрғындарын түсіністікпен қарауға шақырады. Енді жүргізушілер Алматы немесе Темірлан тасжолындағы діттеген жеріне бару үшін айналма бағытпен қатынауы тиіс. Аталған бағыттар кептелістің алдын алу бойынша мерзімінен бұрын пайдалануға беріліп отыр, дейді Шымкент қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының басшысы. Қала әкімінің тапсырмасының негізінде Темірлан тасжолы Адвак көше қиылыстарында көлік тығындарын болдырмау мақсатында жол қозғалыстарын ашып, төрт оң жақ өткелдерді қайта құру жұмыстары жүргізіліп, көлік қозғалысы ұйымдастырылатын болады. Нәтижесінде мынау орнатылған бағдаршамның саны бүгінде өшеді, ал құрылыс жұмыстары өзінің жалғасын табатын болады. Негізі біздің мынау бүтін мерзіміміз жоспар бойынша бізде 42 ай еді ағымдағы жылы. 42 айында, бірақ біз бұны шілде айында тапсыру жоспарлап отырмыз.